Мен Жамбыл облысы, Талас ауданы, Қаратау қаласы, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы гимназияның төртінші сынып оқушысы Жаңабаенко Бекенқызы Фариза Оңғарсынова. Әкеме. Әкем біреу, анам да біреу менің. Мен жығылсам, сүйенер тіреулерім. Олар барда мереке көргеніме, қабақтарын шытқаным, түнергенім. Менің досым әкесін жек көреді. Бізбен ісі жоқ оның деп сөгеді, жамандайды, сыртынан тістенеді. Бір-біріне күтпейді, өкпеледі. Дос тапса да, адамдар тапса дағы, әке жалғыз табылмас ақшаға да. Жамандасаң әкеңді, саған әкем жақсы әкесін бере ме басқа бала? Әке білек, саусағы балалары, қан тамырмен жалғасқан аралары. Ана тамыр бойымен бәріне де тіршіліктің жылуы таралады.